Biz bюджетке қарап телмірген еліміз. Қандай керемет жоба қолға алынса да, түбін қассаң қазынадан қаржыландырылған болып шығады. Ал сол бюджетіміздің тікелей шикізатқа, нақтыласам, мұнайға тәуелді екені бесенеден белгілі. Осы аптада үкімет мүшелері парламентке барды. Бір емес, бірнеше рет. Баға ырық бермей бара жатқанда әлеуметтің әлеуетін арттырамыз деп есеп берді. Есеп қисап жақсақ. Нәтиже болсын дейік. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Студияда Нұриддин Бидосов. Сонымен үкімет тағда ұлттық қорға қол салмақшы. Бұл жолы молырақ салмақ. Қаржы министрі қыруар қаржыны халықтың табысын арттыруға жұмсамақшы екен. Бұл ретте президенттің қорға қол сала бермеңдер деген тапсырмасы қайда қалды? Әу баста үкімет 2022 жылы ұлттық қордан 2 триллион 400 миллиард теңге алмақ болды. Жуырда 600 миллиардқа ұлғайтып, 3 триллионға дейін өсірді. Тек мұның өзі аздық еткен сияқты. Сейсенбі күні Ерұлан Жаумаубаев трансферт үш емес 4 триллион теңге болады деді. Шығыстардың барлығы әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешуге, халықтың нақты табысын арттыруға, өңірлерді дамытуға, жалпы еліміздің қорғаныс саласының әлеуетін күшейтуге, жалпы халықтың әл-ауқатын арттыруға жалпы жұмсалатын шығар. Осылайша Смайыловтың кабинеті қазынаны қампитудың басқа жолдарын іздеудің орнына әдеттегідей қорға қол салып оңай құтылмақшы. Ал еліміздің бас экономисі қоржындағы ақша таусылмайды деп басу айтты. Тарта жемеген соң тай қайдан қалсын? Ұлттық қордағы ақша ақырындап азайып барады. Мәселен, 2014 жылдың тамызында 77 миллиард доллар жатқан еді. 19 жылы 58 миллиардқа дейін түсті. Қазір 56 миллиард доллар сақтаулы тұр. Яғни, соңғы 8 жылда үкімет қордан 21 миллиард доллар алған. Национальный фонд имеет несколько функций. Мұнай бағасының жоғары болуына байланысты қорға қосымша ақша түседі. Біз бұл түсімдерді мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау және бағдарламаларды іске асыру үшін пайдаланамыз. Бұл қалыпты процесс. Антикризистік контрциклдік бюджет саясатының бір бөлігі. Министр айтқан мұнай бар бізде. Тек соңғы уақытта соны тасымалдау мұнға айналған білеміз. Оларда білуі керек. Ресей арқылы сыртқа тонналап қара алтын жөнелтіп келген Қазақстанның ендігі қадамы қандай болмақ? Ресей Қазақстаннан Еуропаға мұнай тасымалдауға әдейі кедергі келтіріп отыр. Бұл Кремльдің санкцияға қарымта жауабы. Неміс экономикалық газеті мен зерттеу орталығы талдау жүргізіп осындай тоқтамға келіпті. Ал Қазақстан билігі мұны теріске шығарып отыр. Не болса да жағдай қара алтын экспортына өз әсерін берді. Қазір тасымалдауда түсім байқалады. Мәселе қашан және қалай шешілмек? Ойран салған дауылдың салдарынан істен шыққан Каспий мұнай құбырын қалпына келтіру әзір мүмкін болмай жатыр. Бастапқыда даурығудың қажеті жоқ. Тез ақ жөнделеді деп сабырға шақырған жауапты министрдің ендігі айтары басқа. Уәделі үш аптасы өтті. Он шақты күнде жөнге келсе келді, келмесе өндіріс көлемі қысқарады. 15-ші сәуірге дейін жөндеу жұмыстары бітетін болса, оның ешқандай әсер етпейді бізге. Бірақ ол әрине 1-2 айға созып кетсе та, әрине ол жоғалатын мұнайды мұндай өндірісін азайтуға сондай мәжбүр боламыз. Ол 20 жылда бір рет сынбаған жағдайда енді 6-7-8 балл жел болса, бір күні қаншама шыдам болса да сынайтын енді кезде келеді ғой. Сынатын кезі келді. Осылай деу арқылы министр түрлі қауесеттерді жоққа шығарып әлек. Яғни бұзылған құбырдан саяси астар іздеу қисынсыз дейді. Ал өзге елдің ойы басқа. Немістің Handelsblatt экономикалық газеті мен Корректив орталығы бірлесе зерттеу жүргізіп талдау жасаған. Мақалада көрсетілгендей, 20 наурызда желдің күші 43 торапқа жеткен. Мұны жойқын дауыл деуге келмейді. Бұған қоса 21 жылдық тарихта мұнай құбыры
жобалары ешқашан желдің кесірінен істен шыққан емес деп жазған. Туғатерін айтқанда, Ресей Қазақстанның Еуропаға мұнай тасымалдауына әдейі тосқауыл қойды деген тоқтам жасалған. Оның мақсаты Ресейге санкция жариялаған елдерде мұнай бағасын қымбаттатып, Еуроодақтың экономикасына зардап шектірту. Каспий консорциумының штаб-пәтері Мәскеуде орналасқан. Бұл мұнай құбыры Ресей аумағы арқылы өтеді. Консорциумда ресейлік фирмалардың үлесі басым. Бірақ құбырдағы мұнай Қазақстанда қара алтынды өндірумен айналысатын Chevron, Shell және Eni секілді батыстық фирмаларға тиесілі. Қара теңіздегі терминал Еуропа үшін маңызды. Құбыр арқылы жыл сайын 60 миллион тоннадан астам мұнай жеткізіледі. Бұл еуропалық жылдық тұтынудың шамамен 10%. Каспий құбырының істен шығуы әзір ел қазынасына әсер етіп жатқан жоқ, бірақ процесс дәл осылай жалғасса, онда бюджет түсімінің азаюын бір айдан кейін анық байқаймыз дейді сарапшылар. Ірі мұнай-газ операторы өзінің жоспарларын қайта қарап жатыр. Жалпы осындай болжау бар. 50%-ға дейін осы қысқа мерзімде 1-2 айда 50%-ға дейін өндірісті қысқарту. Өте қатты әсер етеді. Неге десеңіз, жалпы әлі мынау нақты болжау жоқ. Қалай мынау КТК-ның жағдайы бізге әсер етті, бірақ та бәрімізге анық, жалпы ай сайын 100 миллион долларға осындай убыт болып тұр. Не тұрғанмен әсері болады біздің экономикаға. Бұл енді біздің экономиканы жақсарады деп айта алмаймыз. Сол себеппен жалпы осындай мұнай тасымалдаудың жолын әлдете көбейту керек сияқты. Мысалы үшін айтайық, қазір Ақтауда арқылы Баку неге Жейхан неге шығаруға іске қосылып жатыр, бұрын болмаған. Естеріңізге сала кетейік, негізі Қазақстан мұнайын 4 бағыт бойынша экспорттап отыр. Ең көбі, яғни 78% Каспий консорциумы арқылы жөнелтіледі. Атырау Самара мен 18% жіберіледі. Ақтау порты мен болар болмас 2 миллион тонна, Атасу Алашаңқайдан 1 миллион тонна өтеді. Бастапқыда Каспий құбыры істен шыққанда Қазақстан балама жол іздеп әуреге түскен еді. Алайда Атырау портында танкер теңізге дейін апаратын цистернамызда жоқ болып шықты. Қытай бағытындағы құбырдың әлеуетін Ресей пайдаланып отыр. Сондықтан ол шартты бұзу қиын екенін Жақсыбек Құлыкеевтің өзі біздің арнаға берген сұхбатында айтқан. Это не казахстанская нефть. Қазақстанда мұнай шығады дегені болмаса, оны өндіретін шетелдіктер. Нақтыласақ, консорциумға батыс елдерінің корпорациясы иелік етеді. Яғни олар қаржысын құйды, құбырын салды және соған сәйкес мұнайды алып отыр. Сондықтан бізге одан келіп кетері жоқ. Өйткені мұнайды тасымалдап отырған Қазақстанның компаниясы емес. Сондықтан дүрбелеңге салынудың қажеті жоқ. Негізі Каспий магистраліне тең келетін балама жол жоқ. Мұнайды Әзербайжан арқылы жіберу мүмкіндігін қарастыруға болады, бірақ ол ұзақ әрі қымбат. Қытай арқылы жөнелтуге батыстың өзі мүдделі емес. Геосаяси жағдай бар. Тағы басқа. Күні кеше Қазақстан 2022 жылға арналған мұнай өндіру көлемін 2 миллион баррельге төмендетті. Қазір Каспий құбыры желісінде бір ғана айлақ жұмыс істеп тұр. Екінші және үшіншінің істен шығу себептері анықталған, бірақ бригада жөнделмей жатқан көрінеді. Айта кетейік, бұзылған магистраль Новороссийск маңында орналасқан. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы. Елдегі мұнай өндіру көлемінің әжептәуір азайғанын көрдіңіздер. Амалсыз қадам, десе де үкіметтің жоспары әдеттегідей жойқын. 4 миллионға жуық қазақстандықтың жалақысын көтермекші. Атқарушы билік сондай-ақ азық-түліктен тарықпас үшін ең қажетті деген өнімді шығаратын зауыттар салмақшы. Импорттың да үлесін азайтпақ. Амбицияға толы жоспарын арқалап, министрлер кабинеті сәрсенбі күні мәжіліске барды. Нақтыланған бюджетті таныстырды. Смайыловтың кабинетін парламент депутаттары қалай қабылдап, қандай сын ескертпелер айтқанын тілшіміз Саят Ермек тыңдап келді. Депутаттар ақпан айында еліміздің барлық өңіріне барып, сайлаушылармен маңызды, мазмұнды кездесулер өткізді. Онда тұрғындар тарапынан бірқатар проблемалар көтерілді, өтініштер қабылданды. Соның бәрін жинақтап, бір ай бұрын біз үкіметке жолдаған болатынбыз. Депутаттар аймақ аралады, ал енді үкімет жауап бер. Қордаланған түйткілдерді қалай шешесің? 1600 кездесу өткізіп, 40 мың адамның мың мұқтажын тыңдадық дейді халық қалаулары. Ал вице-премьер мәжіліс отырысының бүгінгі форматын тарихи деп санайды. Бұл парламент мәжілісі мен үкіметтің жаңа сипатта және тығыз байланыста қызмет етуінің бастауы.
Шындап келгенде әдеттегі есеп қана қымбат костюм киген депутаттар мен шенділер жайлы залда жалпақ жұрттың проблемаларын талқылады. Әдеттегі сұрақ, құлақ үйренген жауап, болар болмас сыни пікір. Айтпақшы, мәселе қаншалықты өткір болса да, қазіргі спикер Ерлан Қошанов үшін регламент бірінші орында. Рахмет. Бақтыл ханш, масканы шешу деген ол ұзақ сөйлеу керек деген сөз емес. Қысқа жауап беріңіз. Регламент сақтауларыңызды сұраймын. 3 сағаттық талқылаудан кейін залдан халық қалауларының қарны ашып шықты. Тек тамаққа емес, алған жауаптарына да. Мәжілісмен Ғазиз Құлахметов қазіргі үкіметке көңілім толмайды дейді. Яки Мамин не, Смайлов не, айырмашылық жоқ. Біз оның алдындағы Маминнің үкіметіне сенімсіздік білдірдік, бірақ енді тер жоқ деп қарсы дауыс берген жоқпыз. Қалыс қалдық сол мәселеде. Бұл жолы бір үлкен үміттерді арқалаған болатынбыз, бірақ осы бет алысы, аяқ алысы көңілімізден шығып кетті. Кеше ғана үкімет жылдық бюджетті нақтылап, бүгін мәжіліс жұмысқа қабылдады. Ең қызығы депутаттар оны маусымға дейін зерделемек. Осылайша 2022 жылға арналған жаңа бюджет жылдың ортасында бірақ жаңарады. Тек мәселе онда емес. Ұлттық қордан бір жылда бақандай 4 триллион теңге алудан үмітті үкіметтің аранын депутаттар бұл жолы да тыймайтын сияқты. Январские события были, пандемия была, да, мы сейчас понимаем их, как говорится, доводы, местами они обоснованные. Ең басты мәселе, бөлінген ақша жымқырылмау керек. 4 триллион теңге жымқырылмау үшін енді біз қазір қадағалауды күшейтеміз. Бұл жерде бағана бұқаралық ақпарат құралдары бар өздеріңіз, халқымыз бар. Қазір енді халықтың көзі ашық, барлықтан қарау керек. Біз де қарап отырамыз. Ал билік партиясы аманаттың мүшесі қоржынға қол салудың жаман әдетке айналғаны рас дейді. Сол ұлттық қорға үлкен сүйеніш бар, соған сенім артырып қойған, ал енді оның бүгін жылдан жылға азайып келе жатқанын бәріміз білеміз. Мына сіздердің осындай мәселені көтеріп жатқандарыңызға мен өте риза болып тұрмын. Алайда келесі сұрақты қойғанда халық қалаулысының позициясы өзгеріп шыға келді. Бәлкім парламентке тарихта бірінші рет үкіметке былайша айтқанда сабақ беріп, мына ұлттық қордан сұрап отырған 4 триллион теңгесін бермей ақ қою керек шығар. Сіз өзіңіз қалай дауыс бересіз бұл мәселеге? Енді дәл бүгінгі жағдай осылай болып тіреліп тұрған кезде, мәселен, ол қаржыны қазір тиюге болмайды деп оны тоқтатып қоятын болсақ, оның келер залалы одан артып кетуі мүмкін. Отырыста вице-премьер бюджеттік саладағы 1 миллион, ал бизнеске жұмыс істейтін 2 миллион 800 мың азаматтың жалақысын көтеруіміз деді. Алайда Тоғжановтың сөзінше әлеуметтік проблемалардың бәрін 1-2 жылда шешіп тастау әсте мүмкін емес. Ал бүгінгі отырысқа көңілі толмаған депутат Айбек Паяевтың мына фразасы көкейде қалды. Үкіметке себеп салдармен күресті қойып, проблемалардың алдын алуға көшу керек. Әйтпесе бәрі бекер. Саят Ермек, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес. Депутаттар көңілі толмаған үкімет жалпы қазақстандықтардың үмітін қаншалықты ақтай алады? Жасақталғанына 3 ай болған атқарушы биліктің алдында кезек күттірмей шешуі тиіс нақты қандай міндеттер тұр? Мұнай тасымалы қайтсе қалпына келеді? Бюджеттің жыртығын қашанғы ұлттық қор есебінен жамаймыз? Сарапшылар пікірін әдеттегідей тілшіміз Айханым Орынбекова назарларыңызға ұсынады. Соңғы айда еліміз мұнай экспорттауда бір шама кедергіге тап болды. Сарапшылар оны әлемде қалыптасқан соңғы жағдайлармен байланысты десе, кейбірлері саясиландырудың қажеті жоқ, жай ғана құбыр істен шыққан деседі. Алайда нақты себебін тап басып айту қиын. Ал трейдерлердің айтуынша, әлемдік нарыққа мұнайдың 1,2% тасымалданатын Каспий мұнай құбыры соңғы кезде ресейлік санкциялардың проблемаларына тап болды. Өйткені сатып алушылар ресейлік мұнаймен араластыратын және Ресей портынан тиелетін мұнайды сатып алудан бас тартып жатыр. Қазір мұнайдың бағасы бұдан артып, бірақ мұнай нарығында бағалар қалай өзгеретін ешкімді анық көзі жетіп тұрған жоқ. Себебі халықаралық жағдай сондай болып тұр. Енді мұнай нарығына Иран шыға ма, Венесуэла шыға ма, соның бәрі дағы мұнай нарығының бағаларына әсер етеді. Және де кеше Deutsche Welle ұсынып жатқан зерттеуіне байланысты біздің экспортқа КТК мен жұмыс алып отырған мұнайымызға кедергі салып отырған сол Ресей мұнайының бағасын жоғары ұстап отырады. Тырысыған жолы Қазақстанның экспортын шектеп отыр деп
Sonda izerte ötküsü jatır. Kişağını oldu çöveli saytında şıl. Sonduktan karı otursak, mұнайдың экспортына, қалғыралық мұнайдың нарығына әсер ететін мәселе көп. Қазақстанның бұдан басқа сыртқа мұнай шығаратын жолы жоқ. Сұраныс азайса, өндіріс көлемі де қысқаратыны түсінікті. Сарапшылардың айтуынша, Ресейге салынған санкциялар әсері Қазақстан тауарының экспортына алғаш рет тікелей кедергі келтірді. Сондықтан мемлекет мұндай жобаларды жедел анықтап, олардың ел экономикасына кері әсерін азайту бағытында жұмысты күшейту керек. Ал мұнай экспортының саябырлауы ұзаққа созылса, теңге тағы құлдырап жұмыссыздық белең алады деп болжайды. Өзіміздің ұлттық валютаны қолдау керек, өзіміздің да. Мысалы, бүкіл расчеттермен, бүкіл егер мүмкіндік болса, сол теңгемен алу керек. Сондықтан өзіміз тауарларды, нақты тауарларды, дайын продукцияны экспорту керек. Бізде қазір сырье ғана, экспорты сырье болса, сол доллармен, евромен аламыз. Сондықтан егер бізде мықты экономика болса, өзіміздің ішкі экономикасы, сол теңге деген дедоларизация болуы мүмкін. А қазіргі кезде пока сонда мүмкіндік болмай жатыр бізде. Өкінішке қарай. Энергетика министрлігінің мәліметіне сәйкес, ел мұнайының қайнар көзі саналатын үш кеніш Қашаған мен Қарашығанақ және теңіздің биыл 87,5 миллион тоннаға мұнай өндіріліп, 70 миллион тоннаға жуығы экспортталады деп жоспарланған. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 миллион тоннаға артық. Алайда бұл тек жоспар күйінде қалмақ. Каспий құбырының бірден екі қондырғысының істен шығуы ел экономикасы зиянын тигізетіні анық. Мұнай өндірісінің кемінде 6-7 есеге дейін шектеуге мәжбір болады. Демек, экспортқа мұнай аз кетіп, салық та аз түседі. Ұлттық қор мен республикалық бюджетке шамамен 200-250 миллиард теңге кем түсуі мүмкін. Сала маманы Рашид Жақсылықовтың айтуынша, бюджеттің 40% мен экспорт кірісінің 60% осы мұнай газ табысына тәуелді. Қазақстан үшін қара алтынның сыртқа шықпай қалуы аса ауыр соққы. Сондай-ақ елде 72 мың мұнайшы, 120 мыңнан астам мұнаймен байланысты қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін адам бар. Үш оператор мұнай өндіруді тоқтатса, оларға қызмет көрсететін тағы 40 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Сарапшылар Қазақстан жедел түрде мұнай экспорттаудың басқа бағыттарын табуы керек екендігін айтып жатыр. Және бұл ретте Әзербайжанды анығында Баку, Тбилиси, Джейханды тиімді балама деп көреді. Айхан Орынбекова, Атамекен, Бизнес арнасы. Қазақстанның қарызы шекті межеге жақындап қалды. Сенат депутаты Нұрлан Бекенов жөн жосықсыз сырттан алынған қаржыға қатаң бақылау қажет дейді. Қазірдің өзінде оның көлемі 22 триллион теңгеге жеткен. Бұл жалпы ішкі өнімнің 27,4%. Долларға шаққанда 12 миллиардтан астам соманың тек 80% игерілген. Сенатор берешектің жыл санап өсуіне қаржының тиімсіз пайдаланып, уақытылы жабылмау себеп дейді. Мәселен, білім министрлігі шетелдік сарапшыларды шақырту үшін 117 мың доллар қарызға батқан. Бірақ іс жүзінде олардың ақыл кеңесін кәдеге жаратпапты. Ұлттық компаниялар арасында дивиденд төлеу үшін де 300 миллион доллар берешек алғандар анықталған. Үкіметтің сыртқы борышы, мемлекет пен квазимемлекеттік сектордың кепілдік берген борышы 37 миллиард долларға тең. Бұл ұлттық қор активтерінің 67% құрайды және шекті мәнге жақындап келеді. Ұлттық қорда қарыздарды өтеу бойынша кепілдендірілген резерв ретінде ғана қарастыруға болмайды. Қарыздың күліп келіп жылап қайтатынын қазір мектеп оқушысы да біледі. Шетелден миллиондар төлеп, кеңесші жалдап жүргендер білмейді дегенге өз басым сенбеймін. Бір ойлағандары бар шығар. Әйтпесе, әлгінде айтқан қыруар қаржы сіз бен біздің салығымыздан қайтарылатынын сіз де, біз де білеміз. Бюджет шығындарын ұлттық қордан алып, қажет деп тапса сырттан қарыз сұрауға құмарларда білсін дейміз.
Эфирде келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.